енді бек эйрдің қожайыны кім дегенге келсек, міне мынау дейтіндей дәл қазір информация болмай тұр. Forbes KZ 2015 жылы бай бизнесмендерді атағанда 113 миллион доллармен Сұлтан Нұрбол меншігінде Азия Кредит Банк, бек эйр акционерлік қоғамдары және Орал халықаралық әуежайы жауапкершілігі серіктестігінде үлесі бар деп жазғанды. Дегенмен, Еділов деген саясаттанушы телеграм-каналда Нұрбол Сұлтанның бірнеше жыл бұрын бүкіл активін сатып ақшаға қоныс аударғаны туралы мәліметі барын жазды. Негізі Нұрлан Жұмасұлтанов есімді азамат бірінші кезекте аталған. Оны да Ербол Еділов хабарлады. Жұмасұлтанов бек эйрді 2011-18 жылдары басқарған, кейін профильді министрлікте авиациялық оқиғаларды зерттеу басқармасын басқарған. Жазда қызметінен кеткен. Осылай, ірі бизнестің қожайындары туралы ақпарат жоқтың қасы. Айтпақшы, қауіпсіздік сертификаты 1,5 миллион доллар емес, 67 мың доллар тұрғаны анықталған. Сараңдықтың соңы неге әкеліп соғатыны тағы дәлелденді.